Ассалаумағалейкум! Парақшама тіркелуді ұмытпаңыз. Банан мен сұлы жармасынан жасалатын кекс пісіреміз. Дайындалуы өте оңай. Ыдысымызға сұлы жармасын, 1 банан, 2 жұмыртқа, йогурт немесе сметана немесе айран қолдансаңыздар да болады. Подсластитель, разрыхлитель және құрамында қанты жоқ шоколадтан саламыз. Арахис пастасын саламыз. Ол міндетті емес, егер жоқ болса, оны қолданбасаңыздар да болады. Барлығын жақсылап блендерлеп, формаға саламыз массамызды және бетінен шоколад себуге болады. Осы массамызды 180 градуста пісіріп аламыз. Осымен біздің пирогымыз дайын. Ас болсын, міндетті түрде дайындап көріңіздер.